ағайын, эфирде тәуелсіздік тәуекелдері бүгінгі талқыдағы тақырып 2004 жыл. Дәл осы жылы Қазақстанда 15 миллионыншы азамат өмірге келді. Батыс көргендер елге айпод деген дәкеле бастады. Әлгін кәдімгі плеерге ұқсайды, бірақ кассета салудың қажеті жоқ. Сол батыстан Пауле Коэле деген атақты жазушы келді. Тау баурайындағы киіз үйде 3 күн 3 түн түнеді, көшпенділер әлемімен танысты. Өз еліне барғасын қазақ жайлы керемет Заир деген кітап басып шығарды. Дәл осы кезде біздің елде еңсесі биік ақорда бой көтерген. Ал грузиндер болса, көшеде «Миша, Миша» деп ұрандап жүр. Түркіменстанда алтын тіске тыйым салынды. 2004-те тағы қандай қызықтар болып еді, тарқатайық. 2004 жылы Қазақстан темір жолына 100 жыл толған еді. Е, 1904 жылы Тұран топырағына темір жол төселіп, отарба оның үстімен гүрсілдеп жүріп бастаған. Бірақ Ресейінде, одан кейінгі Совет үкіметіде қазақты орталықпен байланыстырайын, Еуропаға шығарайын деп соққан жоқ еді. Бұл жолдар қазақтың бүкіл байлығын жинап керіп, ішке Ресейге тасу үшін салынған еді. Хош, 2004 жылы қазақ үкіметі тек Ресейге ғана алып баратын темір жолдарды енді ел ішін аралайтындай етіп, облыстарды бір-бірімен байлайтындай етіп, әр тараптандыра бастады. 2004-те 404 шақырымдық Алтынсарин-Хромтау темір жолы ашылды. Бұрын Астанадан Ақтөбеге жетіп алу үшін пойыз жолай Ресей территориясына кіріп шығатын. Шекарадағы тексеріс кәдімгідей бірнеше сағатқа созылып кететін. Бұл бір. Екіншіден жер біреудікі, темір жол біреудікі. Бұл бағытта біз кәдімгідей Ресейге тәуелдік. Енді жаңа маршрут ашылғалы біз ешкімнің территориясына кіріп шықпаймыз. Бұрынғы маршрут 2000 километр болатын болса, ал мынау Алтынсарин-Хромтау желісі 500 ғана шақырым болды. Осының арқасында жол 15 сағатқа қысқарды, билет ақысы 2 есеге арзандады. Дәл осы жылы шығыстағы жұртты Ресейге кіріп шығу дейтін проблемадан құтқарған Шар Өскемен темір жолы ашылды. Е, осы 2004-те 132 шақырымдық Павлодар Екібастұз темір жолының бойы электрленді. Электровоздар жүре бастады. Бұрын пойыздар көмірмен жүретін кезде 1,5 миллиард теңге шығын болушы. Енді электровоздар келді де шығын азайды, және экологияда таптаза бола қалды. Екі жылы елбасының тапсырмасымен аса маңызды құжат мәдени мұра бағдарламасы қабылданды. Тарихтесе, әр рудың кереметін дәріптеп, әр ауылға бір-бір батырдың ескерткішін қою елестек бетеді ғой. Жоқ, бұл жолы олай болған жоқ. Мәдени мұра бағдарламасы 3 кезеңге бөлініп, 7 жыл бойына жұмыс істеді. Жобаның аясында ғалымдарымыз хатқа түскен деректерді мемлекеттік құжаттарға бекітіп, біздің қазақтың кешегі тарихын ешкім дауаламастай етіп жазумен болды. Ең әуелі өз еліміздегі жәдігерлерді түгендедік. Бір ғана 2004 жылы Жошы хан, Айша бибі секілді 51 тарихи көркім сәулетті ескерткіштердің реставрациясы аяқталды. Ұлы дала төскейінен 40-тан астам қала аршылып, археологтарымыз сенсациялық деректер жариялаумен болды. Көшпенділер жыл 12 ай көшіп жүрген тұрақты жері болмаған деген теорияның өтірігі әшкере болды. Кешегі Алтын Орда заманында Тұран топырағында 112 шаһар өркендеп, гүлдеп тұрғаны мәлім болды. Мәдени мұра бағдарламасы аясында шетелдегі қазаққа қатысты дүниенің баршасын жөндеп алдық. Мысалға, Дамаскідегі Әл-Фараби бабамыздың мазарын, Мысырдағы Сұлтан Бейбарыстың салған мешітін жөндеуден реставрациядан өткіздік. Осы кезде бір қызық уақиға болғаны бар. Қазақтың сәулетші ғалымдары Египетке барып, мәмлүк патшасының мүжіліп бара жатқан мешітін жөндей бастайды ғой. Сол кезде жергілікті араптар келеді, кімсіңдер деп жөн сұрайды.
біздікі қыпшақпыз, Сұлтан Бейбарыстың ұрпағымыз дегенде әлгілердің көзі шарасынан шығып кетейін деп қалады. Ендіше, Бейбарыстың сырттан келгенін білет, бірақ араға 700 жыл салып, сол мәмілік патшасының ұрпағы іздеп келеді дегенді ойына сыйдыра алмаған ғой. Не керек, 2004-тен бастап Сирия жерінде, Мысырда Бейбарыс деген атауды нәрестесіне беру кәдімгідей сән мода болыпты. Мәдени мұра бағдарламасы аясында елімізге қатысы бар мәліметтерді шетелдің түкпір-түкпірінен шаң басқан архивтерін адақтап, ақтарып жүріп, жинастыра бастадық. Ғалымдарымыз Ресей, Қытай, Монголия, Түркия, Өзбекстан, Армения, тіпті Америка, Батыс Еуропа елдеріне ғылыми экспедициялар ұйымдастырып жатты. Бір ғана Ресейдің өзінде 70 мың көне қолжазбаны құрайтын Киргиз Кайсацкие дела атты 122 қор бар екен. Бұл деректердің арасында Бату ханнан бастап Кенесарыға дейінгі әміршілеріміздің хаттары, деректері сақталған деп отыр. Мұнан бөлек, біздің тарихшыларымыз Ватиканның Қытайдың көне ең бастысы құпия архивтеріне түсе алды. Содан небір деректерді алып келді. Міне, менің қолымдағы статистикаға сенсек, осы мәдени мұра бағдарламасы аясында 5000 көне қолжазба шетелден көшіріліп әкелінген екен. Не бертесі бе? Бұған дейін біздің тарихымыз міне мынадай брошюрка деңгейінде. Енді мәдени мұра бағдарламасы аясында бүкіл деректерді жинадық, қазақтың тарихы том-том боп жазыла бастады. Ең бастысы, бұл бағдарлама елге бұрын соңды болмаған рухани серпіліс әкелді. Кезінде сақтай алмай қалған мирасты әлем аралап жүріп, таласып, тартысып, жинастыра бастадық, кітап етіп баса бастадық. Неге? Өйткені бұл тарих біле білгенге, болашағымыздың, елдігіміздің мәселесін шешетін дүние. ...2004 жылы Атасу Алашанқай мұнай құбырының іргесі қалана бастады десек болатын шығар. Өйткені дәл осы жылдың мамыр айында Нұрсұлтан Назарбаев Бейжіңге ресми сапармен барады. Бұл кезде Қытайдың экономикасы қарыштап дамып, жағармайға деген тәбеті қажеттілігі еселеп артып жатқан шағы. Осыны түсінген Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қытай төрағасына қарап, мұнайды алыстағы Араб-Ираннан тасығанша іргедегі бізден неге алмайсыздар, құбыр арқылы жеткізейік деп ұсыныс айтады, келісім артынша жасалады. Не керек, Қытай енді осы құбыр арқылы экономикасына қажетті мұнайды алып тұрады тұрақты түрде, ал қазақтың тұрақты клиенті бар еді. Ең алғашқы мұнайды 2006 жылдың 25 мамырында жібердік, жылына 20 миллион тонна мұнай айдаймыз. Бұл кезде Қазақстанның экономикалық әлеуметтік ахуалы кәдімгідей жақсарып қалған. Қарапайым ғана дерекпен сөйлейікші, 94 жылы ішкі жалпы өнім бар жоғы 700 доллар болса, 2004-те ол 2700 долларға жетті. Сыртқы сауда айналымы 33 миллиард ақш долларын құрады. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдары Қазақстанның сауда аймағы тек тұмыдымен ғана шектелсе, 2004-тен бастап Ресейді былай қойып, Еуропа елдеріне шыға бастадық. Атап айтқанда Франция, Швейцария, арғысы ақшыға дейін түрлі өнімдерімізді саттық. Сөйтіп, 2000 жылдары Қазақстан әлемдік экономиканың бөлінбес бір бөлшегіне айналды. Мына пленканы проявка жасатып алу керек еді, қалаға кім барады екен? 2000 жылдары бұл сөздерді ақырын ұмыта бастадық. Неге? Өйткені 90-ның модасы болған пленкалы мынадай кодек фотоаппараттарын ақырын тарих күресіне тастадық. Оның орнын мынадай цифрлы бұйымдар алмастыра бастады. Бірақ 2000-ның қызығы сол таңдағы жаңалық кешке ескіріп қалатын. Міне, 2004 жылы осы қымбат
цифрлы фотоаппараттар, видеокамералар ақырын телефонға ығысып орын бере бастады. Неге? Өйткені ұялы телефонның баршасы камерамен жарақтанып шығарыла бастаған. Я, әуелде сапасын өте нашар болатын. Бірақ әр жаңа модель шыққан сайын оның суретке түсіру қабілеті күшейе берді. Осы қалтафонның жаппай өмірге енуімен біз альбом шығару, оны келген қонақтарға қаратып қою дейтін әдетті тастады ғой, өйткені суреттің баршасы телефонның галереясында тұрушы. Айтпақшы, телефон көптеген керек емес дүниелерден құтқарды, білезікке сағат тағуды, диктофонды, бәрін-бәрін тастадық. Осы ұялы телефондарда алғаш рет полифония болды, сосын MP3 деген шықты. Я, осы телефоннан алғаш рет біздер музыка тыңдап көргеміз. Осындай әдемі әуенді, керемет видеоны, қызық суретті көріп қалсақ, бір-бірімізге экспорт арқылы көшіріп алатын едік. Я, ол дегенің қос телефонды бір-біріне тақап қоясың, 2 сантиметр былай кетіп қалсаң, үзіліп кетеді. Ол кезде Bluetooth деген жоқ, WhatsApp деген жоқ, есесіне эмагент деген болды. Сол кездері газеттердің тақырыптарына қараңызшы, эмагентке байланып қалған жастарды мына өмірге қалай қайтарамыз деп басталады дегені. Я, осы кезде Еркін Рақышев деген режиссер эмагент деген қорқынышты фильм түсіріп, жастарды әлгі пәлекеттен құтқармақ болғаны бар. Қазақ жасөспірімдеріне бұл эмагенттің бір проблемасы бар болса, ол қазақша сауатты жазу дегеннің быт-шытын шығарды. Неге? Өйткені эмагентте де, мойнерде де қазақша шрифт әріптер жоғыт. Содан кеп, не істеп атсың, қақсың вообще, білмеймін айтып жіберсің дейтін сонда бір жазу стилі пайда болды интернет беттерінде. Қазақша әріптермен жазу деген бір біздің бір түсінік бар, айта саласында. Осы Майлорудың кезінен қалған нәрсе, Мойымер, Майлору барлығына. Олар сол нәрсені ертерек шешпеді де, көп адамнан айылды. Себебі бұл жылы Gmail поштасы пайда болды. 1 гигабайттық ауқымды материалдарды жіберіп, қазақша әріптерді қолдануға мүмкіндік бергендіктен ресейлік пошта қолданушылары Google-дың өніміне қарай ығыса бастады. Бірақ бастапқыда электронды поштаға тіркелу үшін бір қолданушы екінші бір қолданушыға арнайы шақырту жіберуі керек еді. Алайда бұл функция қолданушылар санын көбейтуде тиімсіз болғандықтан кейін мүлдем алынып тасталды. Есесіне Google электронды поштаның ақпараттық қауіпсіздігін барынша күшейтуге тырысты. 2000-дің басында Mail.ru пошталарын бұзу оңай болатын. Қауіпсіздік жағынан, қорғаныс жағынан, қорғаныс амалдары жағынан. Қазір де солай деп ойлаймын әлі де. Өйткені Gmail сол жағында мән берді олар. Бізде мемлекеттік органдарда, мекемелерде, ұйымдарда әлгіше Mail.ru поштасын қолданады да. Енді қараңыз, ол жерде егер құпия құжаттар болатын болса, құжат айналымы дейтін хаттар болатын болса, ол сервер сіздікі емес қой. Ол керекті адамдар сіздің өзіңізше құпия деп ойлайтын нәрселерді өз қолдарына ала алады. 2000-ші жылдардың басында мұхиттың арғы жағындағы мемлекетте алпауыт компаниялар хакерлік шабуылдарға жиі тап болатын. Содан болар, ғаламтор қарақшыларының қылмыстық әрекеті басылым беттерінен үнемі ұшырасып, тіптен сол кезде шығармашылық туындылардан да көрініс таба бастады. Бұған 2003-2004 жылдары бестселлер атанған Дэн Браунның «Код да Винчи» кітабы дәлел. Кітаптың оқырмандар арасында үлкен сұранысқа ие болғаны соншалық, қысқа уақыттың ішінде 260 миллион данасы сатылымға шығарылды. Читав книгу Дэна Брауна, задаешься вопросом, интересно, о чем нам еще забыли сообщить? Америкалық жазушы Лоренс Лессиктің «Еркін мәдениет» кітабы да 2004 жылдың ең танымал кітаптарының біріне айналды. Автор сөз бостандығына қойылатын тосқауылдарға тоқталып, демократиялық қоғамның алғышарттарын жазды. Жалпы бұл уақытта демократиялық құндылықты америкалықтар ғана емес, украиндықтар да қалыптастырғысы келді. Ерекшелігі, алдыңғысы мұны тек шығармашылық жолмен жеткізсе, соңғысы іс жүзінде көрсете білді. Екі жылы қараша айында президенттік сайлау нәтижесіне наразы болған халық қызғылт сары жалау ұстап орталық алаңға шықты. Сайлауда енді 3% анау Ющенко қарағанда Янукович көп дауыс алды деп орталық сайлау комиссиясы шешім шығарды. Соған халық қарсы болды. 21 ноябрь содан бастап мына 21 қаңтарға дейін 3 ай бойы халық көшеде тәуелсіздік алаң ғой.
сол тәуелсіздік алаңында жастар, көбіне студенттер алаңнан кетпей тұрып алды. Сөйтіп, ең аяғында жоғарғы сот сайлаудың дұрыс өтпегендігі туралы шешім шығарды. Содан кейін қайта сайлау болып, келесі сайлауда Ющенко жеңіп шықты. Киев халқы Ющенконы қимай жатқанда Грузияда билік басына Михаил Саакашвили немесе жергілікті халықтың тілімен айтсақ, мемлекет тарихындағы ең әділетті, ең адал басшы келді. Себебі? Саакашвили мынау пост кеңестік елдерде жоқ, алғаш рет мынау декоммунизация, деколонизация жасады. Бұрынғы мынау коммунистердің бәрін биліктен кетірді, соттарды түгелдей ауыстырды. Сосын милицияны түгелдей бір күнде бәрін босатты. Сосын юрист дипломы бар жігіттерді қайтадан емтиханмен немен алып, енді коррупция бірден жойылды. Бұрын грузиндер Совет одағы кезінде ең коррумпированный қылмыстық топтар соны басқаратын грузиндер болатын. Жемқорлар солардың ақшасына бәрін анау елде асфальт жолдар, ең стратегиялық объектілер, аэропорттар, порттар, халыққа керекті жерлерге жұмсады. Әрине, қазына қаржысын қалтаға баспай, ел игілігіне жаратқан басшы халық құрметінен тысқары қалмайды. 2007 жылы Саакашвили президент ретінде қайта сайланып, тау халқын 2013 жылға дейін басқарды. Боксерсің ба, салмағың 69 келі ме, қарсыласың қазақ па, онда алтын алмайсың, қоя сал. Әлем боксшыларының арасында осындай бір ұғымның пайда болған кезі 2004 жыл қойды. Неге? Өйткені осы жылы Афинада олимпиада өтіп, 69 келі салмақта Бахтияр Артаев бокстан әлем чемпионы болады, алтынды жеңіп алады. Осы 69 келі салмақты қазақ ешкімге ешқашан берген емес. Жеңімпаз міндетті түрде қазақ болушы еді. Мысал деректерді келтірсек, 2004 жылы Афина олимпиадасынан бері 4 шақтымыз: Бахтияр Артаев, Бақыт Сәрсекбаев, Серік Сәпиев, Данияр Елеусінов бұл салмақтың бас жүлдесін ешбір елге ұстатқан жоқ. Демек, қай жағынан қарасақ та 69 келі қазақтың ең олжалы салмақ дәрежесі болып тұр. 2004 жылы Қазақстандағы 15 миллионыншы тұрғын Перизат Өскенбаева өмірге келді. Ал оның егізі болса, 15 миллион бірінші деген есепті ашты. Қызық, қазақты 15, 16, 17 миллионға жеткізген сол сәбилер бүгінде не істеп жүр екен? Қандай мамандық иелері? Қызық расымен. 2004-тегі 15 миллионыншы аягөзі Қосбөбек қазір 17-де. Арада 9 жыл өтті. 17 миллионыншы қазақстандық сайрамда дүниеге келді. Төртінші ұл есімі Алтынбек. Сол тұста ауыл әкімі шақалаққа тай тарту өткен. Елін сүйетін, халқын сүйетін, жерін сүйетін азамат болып өс. Жаңыз отбасын азамат емес, Қазақстан елінің азаматтары болып өс. Аулау бақты. Жалпы 2005-тен бастап халықтың табиғи өсімі байқалды. Демографиялық дүмпудің дені ауылда. Төрт баладан көп сәби сүй өрдісі қайтадан қалыпты дүние саналды. Бұған экономикалық жағдай тікелей сеп. Ал 18 миллионшы тұрғын 2017-де Талдықорғанда туылды. Есімі Мүслима. Айтпақшы, биыл жазда қазақстандықтардың саны 19 миллионнан асады. Демографтар алдын ала болжам жасады. Өйткені... Қазіргі таңда демографиялық мәліметтерді жинақтаудың онлайн режиміне, яғни электронды форматына көшуге байланысты, миллионшы тұрғында нақты оның сол дәл дүниеге келген күні анықталған мүмкіндігіміз бар. Бұған дейін миллионшы тұрғында табуға шамалай 30 күн кететін. Себеп, есеп қисап қағаз түрінде жүргізілді. Айтпақшы, демографиялық миллионерді дәл анықтау үшін есептеуде тіркеуде тұрғандар туған қайтыс болған. Елімізде тұрақты тұруға келген я сыртқа кеткендер мұқият ескеріледі. Миллионшы тұрғын дүниеге келген ай анықталғаннан кейін есептеу бізде аптаға, күнге, сағатқа, минут, секундқа байланысты жүргізіледі. Сонымен қатар ескере кету керек, біз есептеу барысында тек тіркелген оқиғаларды алатынымызды осы айта кеткен жөн. Жә, миллиондарды межелеудің мәні тереңде. Біздің бір межеге санға бейін болуымыз, бұрыннан бір кежетқан өзіміздің бір идеологиямызда, тарихымыздағы бір дәстүрлердің бірі. Біз жәңгі бір 100-ші, 1000-ші, миллионшы деген бір сандарды
оларды бір ерекше бір жетістік ретінде қабылдаймыз. Я демографиялық комплексте болу мүмкін. Социолог солай дейді, өйткені соңғы жыл жылда қазақтың саны айтарлықтай кеміген. Бұған 20-шы жылдардағы нәубет. Сосын репрессия ұжымдастыру сықылды сәтсіз реформалар істеп, соғыстың да салқыны тиді. Демек, тарих пен тағдыр кеметкен статистиканы плюске шығару. Бұлайға аз біз, кем біз демеу. Сосын бүгінгінің маңызды ресурсы да ол демографиялық ахуал. Бұл дегеніңіз кемі еңбек күші. Доминантты ұлттың саны көп, оның арасында бала туу көрсеткіші жоғарыда. Демек, теория вероятности бойынша математикада олардың да осында жаңағы нақтылы бір межелі тұсқа сәйкес келуі әбден ықтимал. 2000 жылдары Қазақстандай алып территориялы елді санымыз көп болғанда ғана игере аламыз деген оран сөз көп айтылды. Президенттің өзі титулды ұлттың молайғанына мүдделі. Сөйтіп, 2004 жылы көп балалы аналарды алтын алқа және күміс алқа медальдарымен наградтау туралы жарлық шығарды. жылдың ең үлкен жаңалығы Ақорда атауын алған президент резиденциясының ашылуы еді. Ғаламат ғимарат бұдан да еңселі көріну үшін құрылысшылар қолдан қыр көтеріп, Ақорданы соның үстіне қондырыпты. Алты қабаттан тұратын зәулім резиденцияның әр кірпішінде бір-бір қазақтың қолының табы қалған шығар. Өйткені Астанадағы мен деген ғимараттарды ауылдан келген қара көздер көтеріп еді, соғып еді. Сол құрылысшы боп келгендердің алды қазір бір-бір қызметте жүр. Иә, қазақ Астанамен бірге өсіп еді. Ойлап-ойлап осы біз ашып тұрған жаңа сарайдың атын Ақорда деп атасақ деп тұжырымдадым. Бұл сөздің ешқандай астары жоқ. Бұл ықылым заманнан ата-бабамыздың аңсаған осындай болса екен, елдің шаңырағы биік болса екен деген арманнан шыққан сөз болар деп ойлаймын. Халық оны дұрыс түсінеді деп сенемін. Қазақстанымыздың, Астанамыздың Ақордасы осы ғимарат болсын. Осылайша 2004 жылы 24 желтоқсанда Қазақстан президентінің жаңа резиденциясы қолданысқа көшті. Бірақ ғимарат құрылысы қалай жүргізілді? Сәулет өнер туындысын тұрғызуда кімдер бой көрсетті? 3 жылға артқа шегінейік. Жауапты жұмыс болғаннан кейін біз оны көп зерттедік. Оған байланысты өзінің нормативтері бар, соларды тыңдап оқып шықтық. Жобаны сызып отырған кезде де әрине ізденіс көп болды. Сонда енді бізге ізденіс болған кездерде әрине біз бірден сол өзіміздің бұрынғы Қазақстандағы үкімет үйінің жобасынан таныса бастадық. Содан кейін барып анау Ақ үйдің сырт пішінінен басқа бізде ештеңке жоқ қой, сырт пішініне қарай бастадық. Басқада мысалға ағылшындардың ғимараттарынан көз алып сол жасап қарап шықтық. Сөйтіп Байғұтты және Арапбай Тортаев бастаған сәулетшілер тобы ғимараттың сызба нұсқасын ойластыруға 6 ай уақыттарын жұмсады. Сол кезде қиындықтардың бірі жаңағы компьютермен жасау болды. Ең бірінші біздер сол Ақорданы компьютермен жасадық. Компьютердің мүмкіншілігі әлі төмен болғандықтан образын беру де қиын болды. Күні-түнімен жұмыс істеген кездер болды. 4-5 күнге дейін ұйықтамай едік. Мемлекеттік маңызы жоғары нысан болғандықтан жоба сәулетшілеріне үлкен жауапкершілік жүгі артылды. Құрылыс объектісі барынша қауіпсіз әрі ыңғайлы болу үшін жоғары жақтан қатаң талаптар қойылды. Мәселен, бірінші қабатта келген қонақтарды ресми түрде қабылдауға қолайлы болатындай үлкен зал болуы қажет деген тапсырма түсті. Салтанатты жиынға қатысатын әскерилердің күту залы да төменгі қабатта болуы шарт делінді. Сондай-ақ кез келген қабаттағы адамдардың жүру байланысы бар емес пе? Мысалы келген қонақтардың көтерілетін арнайы баспалдағы мен кірісі болады дағы елбасының өзінің арнайы кірісі болады. Сол жерден екеуі бір-бірін араласып кетпеу керек. Мысалы елбасы жұмысқа келетін болса келген қонақтармен араласып келмеу керек. Сол сияқты арнайы жеке өзінше көлікпен келіп кіретін өз баспалдағы, содан кейін бір өзінің жұмыс орнына көтерілетін, сол жұмыс орнына отырған кезде де бар, содан кейін бір арға жұмыс басталатындай жағдайға. Президенттің қауіпсіздігін күзететін қызметшілер тарапынан да
біздің кабинеттен ғимараттағы басқа да бөлмелердің есігі көрініп тұруы қажет. Келген кеткен адамдарды байқап отыруымыз керек деп біраз ескертпелер айтылды. Дизайнерлік шешімдер де жіті назарға алынды. Әр залдың атауына байланысты ғимараттағы әрбір интерьер сәулетшілермен ақылдаса отырып мұқият түрде таңдалды. Мысалы, мемлекетаралық құжаттарға қол қойылатын ресми орын болған соң, бұл жерге қатаң суық түсті интерьерлер қойылды. Домалақ түрлі түсті орындықтың орнына түзу сызықты, төрт бұрышты пішіндегі орындықтар алынды. Гүлді ашық түсті перделерді бір түсті көкшіл перделер алмастырды. Салтанат залының ішкі көрінісін безендіруде еуропалық сәулет өнеріне тән қатаң классицизм және оған жақын барокко мәнерінде орындалған. Салтанат залының қабырғалары қосырланған бағаналармен және алтын жылатылған капителдермен безендірілген. Ал оның едініне керемет өрнекті мәрмәр төселген. Салтанат залының маңында ресми жиынға келген қонақтар шай ішіп, әңгіме дүкен құрып бой сергітуге арналған қысқы бақ орналасқан. Мұнда ежелгі шығыс әлеміне жетелейтін мәрмәрмен қашалған субұрқақ және қысы жазы гүлдеп тұратын экзотикалық өсімдіктер қойылған. Ал үшінші қабатқа көтерілсеңіз, киіз үй түрінде жасалған шығыс залына кезігесіз. Ерекшелігі сол, мұндағы акустика деңгейі басқа залдармен салыстырғанда өте жоғары. Табаны қатты аяқ киіммен жүріп өтсеңіз, әр қадамыңыздың үні күмбезге соғылып жаңғырып естіледі. Сәл әрірек жүрсеңіз, президенттің өзгелдің басшыларымен шағын ортада келіссөз жүргізуіне арналған алтын залға тап боласыз. Мұндағы интерьердің бәрі атайтып тұрғандай алтынмен жалатылған. Ал бір қабат жоғары көтерілсеңіз, күмбез залын, отырыстар залын, келіссөздер залын және бірегей кітап коллекциясы қойылған президенттік кітапхананы көруге болады. Біз әрине бірінші президент арқасында, екінші біздің өзіміздің жағы сығанақ ортаның жүрегімізге ұстай отырып қуанамыз. Үлкен мұра ескерткіш болып қалды. Қазірдің өзінде немерелерімізге көрсетіп осы ғимараттың сызуын сақтасқан еді деп мақтанып айтатын кезіміз болады. Сондықтан да біз қуаныштымыз. 2015 жылы The Eastl.net порталы жүргізген әлемдегі ең әдемі резиденциялар рейтингінде ақорда үздік үштік келінді. Мұның өзі де 3 жыл бойы құрылыс нысанында қызмет еткен азаматтардың еткен еңбек пен төккен терінің нәтижесі. Айтпақшы, резиденцияның ашылу салтанатында ақорда деген атау ешқандай саяси мағына бермейді деп президент түсіндірме жасады ғой. Алайда бұл сыртқы әлемге түсіндірме. Ал шын мәнінде атаудың түбін іздесең, сонау ортағасырлық ғаламат империя алтын орда дәуіріне кетіп қаласың. Иә, дәл солай. Ал қазақтарды совет заманында алтын ордаға ешқандай қатыстарың жоқ. Сендер берідегі ақорда дейтін мемлекеттен бастау аласыңдар деп түсіндіріп бөлген еді. Жә, ақорда дегеніміз сонда патшаның, бізше президенттің ставкасы, резиденциясы деген болып шығады ғой. Ең әуелі аппақ киізбен көмкерілген осындай резиденцияны Шыңғысхан биліктің символы ретінде немересі Бату ханға сыйлаған екен. Осы Батудың ақ шатыры мұрагерлік бойынша Берке ханның еншісіне бұйырған. Араб деректеріне сенсек, ақ ордаға бір сәтте 500-600 адам еркін сыйған. Алтын орданы ұлы Моңғол мемлекетінен бөліп алып тәуелсіз еткеннен кейін Мәңгі Темір тура атасы Шыңғыс хан секілді алтынды шатырда тұра бастайды. Орыс князьдерінің Золотая Орда дейтіні осы кезден басталады. Ал ескі ақ орданы туыстарына мұраға береді. 1359 жылы алтын орданы Хызыр хан шығып бөлшектеп алтын босаға уықтарды ел қажетіне жаратып жібереді. Содан бастап Жошы ұлысы хандарының ставкасы ақ орда атала бастады. Аппақ киізбен көмкерілген 30 қанат ақ орданың ең соңғы иесі хан Абылай болатын. Айтпақшы, президент резиденциясын ақ орда атауды ақселеу Сейдімбек ұсынған еді. Сөйтіп Абылаймен бірге жоғалып біткен ханның ордасы ұғымы қайта тірілгендей болды. Осыған дейін Алматыдан Астанаға аяз сылтауратып келмей отырған кішкентай ғана қаланың елдің орталығы боларына сенбей отырған батыс дипломаттары 2004-тен бастап жаппай елшіліктерін ел ордаға көшіріп әкеле бастайды. Ең бірінші боп 5 ақпанда Ұлыбритания өзінің елшілігін ашады. Аталмыш шараға сол Британияның сыртқы істер министрі де қатысады. Көп өтпей ақш өзінің елшілігінің іргетасын қалай бастайды. Не керек осы 2004-те Еуропаның 10 шақты мемлекеті елшілігін осы Астанаға көшерді, сол жағалауда дип қалашық пайда болды.
2004 жылы Иракта бітімгерлік миссия атқарған қазбат тобының алғашқы легі елге оралады. Негізі бұл батальон 2003-тің тамызында екі партия боп Қазақстаннан ұшып кеткен болатын. Ыстық климатқа бейімделу үшін Кувейтте аздап аялдайды да Ирактың Эль-Кут қаласына келіп түседі. Мұнда 5 жылдай болады. Осы уақыт аралығында жігіттер жарылмай қалған бомбаны іздеп тауып, миналардың көзін жояды. Мұнан бөлек біздің инженерлік топқа әскери қосынға ауызсу тарту және сол ауызсудың тазалығын қамтамасыз ету жүктелген болады. Айтпақшы, мына бір сандаетке қараңызшы, 5 жылдың ішінде қазбат 5 миллионға жуық оқпан жарақтың көзін жойды. 5 миллион! Әлемнің түкпір-түкпірінен ағылып келіп жатқан сан алуан қарудың тілін біліп, оны жоялу кәдімгідей ерлік негізі. В 2003-те Ирак территориясы минадан аяқ алып жүргісіз. Істен шықпаған 23 миллион снаряд жер астында көмулі. Жағанды қауымдастық осыдан Иракқа босандық атаумен операциясын бастай. Бейбіт бастамадан Қазақстан да қалыс қалмады. Қазақ әскері отанды қорғау керек. Бірақ бұл деген елдің ішінен шықпау керек деген сөз емес. Керек болса, елдің мүддесін шеттің территориясында қорғай алуымыз міндетті. Осы мақсатта 2000 жылы Назарбаев қазақстандық батальонды құрады. Олардың басты міндеті бітімгерлік миссиясы. 2000-ға дейін біздің әскерлер бір рет Ресей, Қырғыз, Өзбек армиясымен бірлесіп бітімгер болған еді. Өйткені жаңа Ауғанстандағы ланкестік ұйымдар Тәжікстан арқылы жаңа ТМД мемлекеттерінің ішіне, соның ішінде Қазақстан территориясына баса өкітеп кіру қаупі төнді. Бітімгерлер ісін бейбіт бітіру үшін сарбаздық іріктеу қатаң жүргізілді. Барлығы 290 жауынгер болса, бір орынға 10-15 солдат қаралды. Ол операцияға кеткендер аттанар бұрын қауіп-қатердің бәрін алдын ала ұғынды. Оңай шаруа емес. Елдегі дайындық алаңы ретінде Қапшағай аумағы таңдалынған болатын. Минаның мың түрін қарап машықтанса да бітімгерлер бұрын зерттелмеген снарядтарды бағыттарында көріп жатты. Тіпті танкілік миналарда кездесті. 2004-тің қаңтар еді. Бізге Иран-Ирак маңындағы шекаралас аймақты тазарту тапсырылды. Онда қауіпті жарылғыш заттар бар еді. Біз бардық. Сөйтсек, миналық аумақта біз теориямызда зерттемеген жағдайат алдымыздан шыға келді. Миналық алқаптың ені 1 шақырымнан көп. Жауынгерлер жарылғышты жоюға ғана барған жоқ. Одан бөлек Ирактың қорғаныс саласындағы 340 әскери маманды саперлік тәжірибеден өткізді. Жергілікті 3000 тұрғынға медициналық көмек көрсетті. Біздің медициналық персонал жергілікті тұрғындарға да ем-дом жағынан көмектесті. Өйткені миналық аумақта өлі балалар зардап шегіп жатты. Қазақстан Орта Азиядан операцияға қатысқан жалғыз ел, сондықтан тәуекел мен тәжірибе қатар сезілді. Мәселен, кезекті бір операцияға шықтық. Бәрі аман-сау келген көреміз. Келесі күні шетелдік әріптестеріміз келіп жатады. Мысалы, Сальвадор және Украинадан 200 келі жүк қоса келіп жатады. Бұл дегеніміз 2-3 адамның мәйіті деген сөз. Сол үшін қауіп үнемі болды. 5 жыл ішінде қазбаттықтар өте сақ қызмет етті. Себеп адам шығыны аз болды. Тек бір сарбазымыз ғана. Минасыздандыру соқсан да қауіпті. Өйткені қауіп-қатер төтесінен тап беру мүмкін. Мұндайда бірдеңені болжау тіпті мүмкін емес. 2005 жыл еді. Қазақстандық 9 және украиндық 35 сарбас кезекті бір операцияға шығады. Бірақ бұл операция бұрын қарағанда өзгеше болды. Өйткені кенеттен жарылыс көмпетеді. Осы тұста капитан Құдабаев өзінің серікті сарбаздарын итер жіберіп, өзі ерлікпен қызы табады. Өте мол, керекті тәжірибені алып келді біздің жауынгерлеріміз.
бұл Қазақстанда, Қазақстан тарихында, қарулы күштердің тарихында бірінші тәжірибе өте маңызды, керек және маңызды. Контингент. Бұл операция арқылы бір жағынан еліміз өзінің әскери қуатын өзгелерге көрсете алды. Қазақстан секілді ел бар, және оны қорғайтын кәсіби жасақ бар екендігі де байқалғандай еді. 2004 жылы қазақ жауынгерлерінің алғашқы партиясы елге оралып жатқанда, сол Иракта Абу Грейб дауы бұрқ етті. Мәселе былай болып еді. Сол жылдың сәуір айында америкалық CBS телеарнасы ақш солдаттары Бағдаттан алыс емес маңдағы Абу Грейб түрмесіндегі тұтқындарды әбден мазақтап қорлап жатқан жайлы репортаж береді. Бұл тұтқындағы кімдер десеңіз айтайық, Саддам Хусейннің үкіметін құлатқаннан кейін америкалықтар бұрынғы режимде жұмыс істеген адамдарды, шенеуніктерді, әскерилерді әлгі Абу Грейб түрмесіне қамап қояды. Ал солдаттар болса, өзімен соғысқан қарсыласын тұтқын кезінде әбден қорлаған, мазақтаған түрі жаман енді. Сол кездегі ақш президенті Джордж Буш Америка солдаттарының тұтқындарды мазақтауы, қорлауы дұрыс емес. Бұл Ирак халқына жасалған қастандық деп ауыр-ауыр сөздер айтады, бірақ іс жүзінде ақштың соты кінәлілерді жеңіл-желпі жаза беріп, іс жабылады. 2004 жылдың бірінші қыркүйегі. Солтүстік Осетиядағы шағын ғана Беслан қаласына әлемнің назары ауды. Өйткені террористер жергілікті мектепті жаулап алып, басып алып, бірінші қоңырауға мәз мейрам боп келген 1100 оқушы, оның ата-анасы, мұғалімдерді кепілге алады. Екі күн бойына ас-су бермей қорқынышта ұстап отырады. Бұл содырлар түрмедегі шешен қарақшыларын босатуды талап етеді. Айтпегенде тұтқындарды біртіндеп ата бастаймыз деп сес көрсетеді. Не керек, үшінші күн дегенде федералдар 13:05-тердің шамасында шабуылға шығады, үлкен жарылыс болады, мектептің қабырғасы құлайды. Не деуге болады? Операция сәтті өтті деп айтуға келмес, өйткені 148 бала, 180-нен астам ересек қаза болды. Бесландағы оқиғадан кейін Қазақстан террористермен күреске керек болады дегеннің бәрін жаппай сатып ала бастады. Біздің ел шекарадан содырында басқаңда өтіп кетпес үшін Ми-17 тікұшағы бар жауынгерлік. Соның 20 данасын сатып алғаны бар еді. жылы қазақ кино тарихындағы өте қымбат және өте даулы көшпенділер фильмінің түсірілімі жүріп жатқан. Негізі бәрі керемет идеямен басталған. Бұл фильмді халықаралық прокатқа шығарамыз. Сөйтемізде қазіргі Түркия өзінің түрік тарихына әлемді қалай табындырып қойды, бізде солай. Қазақтың көшпенділердің пан-романтикаға толы тағдырына әлем назарын байлап қоямыз, тамсандырып қоямыз деген ниет болды. Сол үшін миллион долларлап ақша құйдық. 90-шы жылдардың жұлдыздары Марк Дакаскас, Куно Бекерлерді шақырдық. Продюсерлікке Форман дегенді алдырттықанбыз. Киноға өзек етіп Ілияс Есенберлиннің көшпенділер роман трилогия салынған еді. Атап айтқанда, күллі қазақ елінің басын біріктіріп, ежелгі дұшпан жоңғарды ойсырата жеңген айлалы да ақылман Абылай хан жайлет бұл туынды. Кино 2004 жылы-ақ тәмамдалып қоятын негізі. Сосын шетелдік прокатқа шығарар алдын продюсерлер қарайды. Сөйтетте тағы ақша қосып, соғыс сценаларын қаламат етіп түсіру керек. Басты кейіпкердің ғашық болуы, тұтқыннан қашып шығу түсін әлі де жетілдіре түсу керек деген шешім шығарады. Киноға режиссерлік еткен Иван Пассер мені түзейтін кімсіңдер сендер? Ал түсірмеймін деп кетіп қалады. Оның орнына ресейлік режиссер Сергей Бадров келеді. Түсір дегенде түсіреді. 2005-те жер жаһанды дүрілдеткен атағы сондай керемет болған көшпенділер экранға шығады. Жастар жағы Мансурдың «Матрица» киносындағыдай жебелерді өткізіп-өткізіп жібергенін емес. Ал үлкендер жағы болса, сол Мансурды мексикалық ойнағанына қапалы. Батыр екенің белгілі. Бірақ жолыңды Мансурға бер. Анамды өлтірген шарыш болатын.
Осы жылы Алматыға атақты жазушы Пауло Коэле келді. Қазақтың тарихымен танысып, дастарханнан дәм татып, керек десеңіз, үш күн бойына киіз үйде түніп, көшпенділіктің кейпін сезініп көр. Қазақстанға не үшін келдіңіз дегенде, Аттила Шыңғысханды туған ұлы даланы көрсем, рухын сезініп көрсем деп келібем дегенді айтады. Не керек? Бір аптадай біздің елде аунап, қунап, әдемі табиғатты аралап, еліне қайтады, еліне баратты Заир дейтін кереметтей бір роман жазып шығады. Әлгі кітаптың өн бойы қазақтың миф аңыздарына құралған екен. Бекер келіп, бекер кетпепті ғой дестік. ...2004 жылы 81-ге облыста. Мыңнан астам сәби БЦЖ екпесінен кейін қолтық безі шошынып, жаппай ауруханаға түседі. Проблема тендерде екен. Біздің денсаулық сақтау министрлігі тендерде арзан баға ұсынған серіптік екпелер сатып алады. Ол сапасыз болып шығады, бала ауырады. Не істейді? Мамандар перзентханадағы бүкіл сербиялық вакциналар жинап алып, қоқысқа тастатады. Оның орнына ресейлік вакциналарды еге бастайды. Бірақ ол да сапасыз болып шығады. Дегенмен сол кезде әлеуметтік желі қазіргідей күш алып тұрғанда бұл үлкен дау болар ма еді? Не істеді біздің мамандар? Алтай бойына денсаулық сақтау министрлігі нәрестелерге туберкулездің вакцинасын мүлдем салдырған жоқ. Бұдан кейін де бұндай оқиғалар бірнеше рет қайталанды. 2004 жылы куәлікке штрих-код желімдеп берген еді. Есіңізде ме? Мамандар ертең сайлауда осы штрихті арнайы аппаратқа тигізесіңде өз партияңа дауыс беруіңе болады деп түсіндірген еді. Бұл кезде біздің мемлекет электронды сайлау жүйесіне көшіп жатқан, бірақ бұл жаңалық көпшілікке ұнай қойған жоқ. Осы баяғынша қағаз бюллетендермен неге дауыс бере бермедік деп күңкілдеп жүр. Не керек? Халық әлі дайын емес деді ме, әлде шетелдік сарапшылардың әсері болды ма, орталық сайлау комиссиясы дауыс беру пункттерінде электронды жүйеде, сосын баяғы қағазбен бюллетен арқылы дауыс беруде сақталатты. Сөйтіп біздің ел алғаш рет парламент сайлауын жартылай электронды сайлау түрінде өткеріп алдық. Мәжілістің 42 орны Отан партиясына кеселі болды. Айс деген болған, олар 11 орын, Асар 4 орын және Ақжол 1 депутаттық мандатты иеленді. Тағы не болып еді? Осы жылы ұлттық бірыңғай тест деген қолданысқа енгізілді. Балға қарап отырып, баға шығарады. Мәселен, алгебрадан 4.90 бойы 3 алып, ал тестте 25-тен жоғары алатын болсаң, мұғалім сені амал жоқ 5-ке шығарушы. Осы ұбытыдағы балың мектептегі біліміңді және студент болу-болмауыңды шешеді. Хош, тәуелсіздіктің мүшел жасын Қазақстан осындай оқиғалармен өткеріпті. Келесі кездескен шағай.